Россия экспорт пен импорт көрсеткіштерін тағы бір мысалы. Шығыста күнбағыс майы 20-25%-ке қымбаттаған. Бұған дейін өнімнің литрі 375 теңгеден саудаланып келсе, қазір кей жерлерде 600 теңгеге дейін жеткен. Осы салаға жауапты мамандар болса, бағаның бұлай бас бермей етуін күнбағыс құнының өсуімен байланыстырады. Өңірдегі шаруалар майлы дақылдың бір тоннасын бүгінде 170-180 мың теңгеге дейін көтеріп жіберген. Шегілдік тіпті бұдан да жоғары бағамен басқа елдерге де экспортталып жатыр. Сондықтан май шығаратын зауыттар шаруалардың ұсынған бағасына келісуге мәжбүр. Отандық өнімдегі қымбатшылық салдарын аймақтағы тілшіміз Олжас Керейхан зерттеп көрді. Мына міне Өскеменіміздің өзіміздің заводымыздың майы, масла заводтан аламыз, екі есе қымбаттап кетті. Кезінде 450 теңге болды, қазір 660 теңгеден көтерілді. Өскеменнің өзінде ғана емес, өзге өңірлерде де өндірілген майлардың сұрпы мен түріне қарай бағасы екі есе өскен. Базардағы саудагерлердің айтуынша соңғы бір айда біртіндеп қымбаттаған. Ал есесіне еліміз бойынша күнбағыстың 90%-ы шығыста өсіріліп өңделеді. Биылғы қуаңшылыққа қарамастан аймақтағы аграрлар 500 мың тоннадан астам өнім жинаған. На сегодняшний день Биыл күнбағыстың өнімділігі өткен жылмен салыстырғанда әжептәуір көп. Яғни бүгінгі мәлімет бойынша 10-15 центнерге артық жиналды. Артық жиналғанымен май шығарудың машақаты көп болып тұр. Бағаның өсуін Өскемен қалалық кәсіпкерлік бөлімінің мамандары шикізат құнының өсуімен байланыстырады. Яғни шаруалар күнбағыстың бағасын 70%-ке көтеріп жіберген. Сначала года, допустим, закуп проводился семян подсолнечка. Жыл басынан бері күнбағыстың келісі 115-120 теңгеге сатылды. Ал дайын өнім ретінде өсімдік майының литрі 280-ден 330 теңгеге дейін саудаланды. Қазір шикізаттың келісі 160-тан 170 теңгеге жетті. Енді майдың бағасын өзіңіз есептей беріңіз. Есептей келе шаруалар биыл күнбағыстың бір тоннасын бастапқыда 140 мыңнан саудаласа, қазір тағы көтерген. Алексей Дел биыл 1,5 мың тонна күнбағыс жинаған. Шаруаның айтуынша бұл өткен жылдармен салыстырған 35%-ке аз. Жинаған өнімі шығынын жабу үшін бағаны өсіруге мәжбүр болған. Горючее литр. Жағармайдың литрі 187 теңге, ал бір тонна күнбағыс сатқан қаржыға дәл сондай жағармай алу мүмкін бе? Бір литр майдың бағасы 500 теңге тұрады делік. Бізге 500 тонна дизель отыны қажет. Осы саладағы сарапшылардың айтуынша жанармай бағасының өсуі күнбағыстың қымбаттауына әсер етпейді. Тіпті май шығаратын зауыттар шикізат жетпейтіндіктен Еуразиялық экономикалық одақтағы елдерден қымбатта тұқым сатып алуға мәжбүр. Бірақ оған қарамастан бүгінде елде жиналған күнбағыстың 64%-ы Қытай мен Өзбекстанға экспортталып отыр. Сондықтан май шығаратын зауыт өкілдері экспортқа кететін шикізатқа салынатын баж салығын өсіру керек деп санайды. Мәселен, Ресей Федерациясында сол елдің шаруалары майлы тұқымдарды экспортқа шығарса 7%-ке дейін баж салығы бар. Барлық мемлекет өз нарығы мен шикізатын осылай қорғау керек. Ал біз май өңдейтін зауыттарды салып, шикізат емес дайын өнім экспорттасақ ұтамыз. Экспорттан ұтпас бұрын халықтың қалтасын ішкі нарықтағы майдың бағасы қағып барады. Ол қазіргідей көтерілген қалпында қалама жоқ па, тағы қосылама әзірше ешкім нақты айта алмайды. Ал халықтың қаржысы базардағы бағаға тәуелді. Олжас Керейхан, Жігер Бабаханов, қорытынды жаңалықтар, Өскемен.